Белка, қаңтардан бастап облысымызда қоғамдық келісім кеңесі жұмыс істейді. Ұйымның бүгін алғаш халқа мәжілісі болып өтті. Онда Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған кеңес құрамы бекіп, негізгі қызметті дамыту және үйлестіру бойынша ұсыныстар айтылды. Басқосуда басаяғы 13 ұсыныс тасталды. Мемлекеттік этносаясатты тұрғындар арасында кеңінен насихаттау мақсатында ақпараттық насихаттық топтарды құру, ел арасында туындау ықтималдығы жоғары оқиғаларға қатысты кеңес мүшелерінің шұғыл басқосуларын ұйымдастыру, жергілікті жерлердегі тұрғындарды жат діни ағымдардың зардабынан сақтандыру негізгі назарға алынды. Күн тәртібінде айтылған басты ұсыныс осылар. Бұл насихаттау тобы президент ұсынған 100 нақты қадам, 5 институционалды реформаны және мәңгілік ел идеясы бойынша нақты жұмыстарды халық арасында түсіндіру қажет деп санаймыз. Жастар мен жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында құқық қорғау орындарымен бірлесіп арнайы рейдтік шараларды жүзеге асыру. Оңтүстік ұлтымыздың ұлысымыздың ұйытқысы. Алдағы уақытта облысымыздағы этносаралық саясатты нәтижелі іске асырып, егемен еліміздің өркендеп өсуіне атсалысамыз, дейді жиналғандар. Барлық аудандардан, барлық қалалардан осы қоғамдардың мүшелерін шақырып, олардың ең негізгі бағыттарын айтпақшымыз. Ол үшін біз бағдарлама түздік, бір жылдық өзіміздің бағдарламамыз бар, сол бойынша бүгін елге түсіндіріп, соларды талқыламақшымыз. Айта кетейік, өңірімізде 38 қоғамдық келісім кеңесі жұмыс істейді. Келешекте 15 жерде 181 ауылдық округтің кеңесі құрылмақ. Айгерім Дәулетбекқызы, Абай Құралбаев, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.